Алматы облысында әскери әуе күштерінің бөлімшелері тактикалық оқу-жаттығу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл жолы ұшқыш пен сарбаздар емес, әскери авиацияның инженері мен техниктері жауынгерлік дайындықтарын пысықтады. Техника тілін жетік меңгерген әскерилер біліктіліктерін арттырып, түрлі шабуылдарға тойтарыс беруге машықтанды. Әуе қорғанысы күштерінің әлеуетін тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы көріп қайтты. Алматы облысындағы авиациялық техникалық базада 4 күннен бері қарбалас. Әр өңірден келген әуе қорғаныс күштерінің қызметкерлері таңның атысы, кештің батысы талмай тер төгуде. Бірақ бұл оқу жаттығуда ұшқыштар мен сарбаздар емес, инженер мен техниктер кәсіби шеберліктерін шыңдады. Зымыран артиллерия қару-жарақ қоймасы далалық түрде қоршалып, әуе қорғаныс күштерінің тікұшақтары және ұшақтарын авиациялық зақымдау құралдарымен қамтамасыз ету үстінде. Бұл жерде авиациялық бомбаларының түр-түрлері, авиациялық патрондар мен пиротехникаларға арнайы қоймалар жасалып, соларды сақтау жұмыстары жүргізіледі. Жарылғыш заттар сақталған дәл осы орынға кенеттен қауіп төніп, мұздай қаруланған қаскөйлер шабуыл жасады. Бірақ техника тілін меңгерген әскерилер оларға лезде тойтарыс беріп, ұрыс тәсілгеде төсілгендерін анық дәлелдеді. Еліміздегі әуе техниканың барлығы осы базада жөделеді екен. Әскери техниктер жыл сайын осылай біліктіліктерін арттырып, теория мен практиканы ұштастырады. Тіпті бұл жерде ұшқышсыз ұшу аппаратын қалпына келтіретін әскери мамандар да бар. Ал қажетті құрал сайманмен жабдықталған көліктер ақауы бар жауынгерлік тікұшақтарға жылдам жетеді. Басты мақсатымыз әскери бөлімдердегі басшы құрамының кәсіптік дайындық деңгейін жетілдіру, жеке құрамның практикалық тәжірибелерін арттыру, сондай-ақ әуе қорғаныс күштері бөлімдерінің материалдық техникалық қамтамасыз ету жағдайын және қойылған тапсырмаларды орындау қабілеттілігін анықтаймыз. Ұшып қону жолағындағы бетон плиткаларды да әскерилер жарты сағаттың ішінде ауыстырып үлгерді. Әскери көліктерді де жөндейтін қызметкерлер қарым қабілеттерін паш етіп, кез келген жерде жұмыс істей алатындарын көрсетті. Әуе қорғаныс күштерінің арнайы тактикалық оқу-жаттығуы ертең аяқталады. Жаттығу барысында еліміздің түкпір-түкпірінен сайдың тасында іріктелген жігіттер жауынгерлік дайындықтарын пысықтады. Сондай-ақ әскери қызметшілер бұзылған әуе техникаларын жедел түрде жөндеуге машықтанды. Өйткені әуе шебін мығым қорғап, кез келген шабуылға төтеп беру үшін авиациялық көліктер сақадай сай тұруы тиіс. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Дәулетбақұлы, КТК, Алматы облысы.